Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаев бастаған сала басшылары Қарағандыға іссапармен келді. Жиын барысында қонақтар облыс әкімі Ерлан Қошановпен және жергілікті кәсіпкерлермен бірлесе енгізіліп жатқан заңдық шаралармен өзекті мәселелер талқылады. Қарағандыда кәсіби түрде IT технологиямен айналысатын мамандар жеткілікті. Финтех Уппей компаниясы осынау мамандардың басын қосып, IT бизнеске қызығатын кәсіпкерлермен бейне сұхбат жүргізді. Биыл мемлекеттік қызметкерлер арасындағы дәстүрлі спартакиада 20-шы мәрте өз жалауын көтерді. Дәстүрлі спорт додасында аймақтық іріктеуден өткен команда облыстық кезеңге жолдама алады. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаев бастаған сала басшылары Қарағанды іссапармен келді. Ұлттық палатаға жергілікті кәсіпкерлердің көбіне жер телімдерін алу, заңсыз тексерістер мен айыппұлдар өндіру шаралары бойынша шағымдар түсіп жатады. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылары облыс әкімі Ерлан Қошановпен және жергілікті кәсіпкерлермен бірлесе енгізіліп жатқан заңдық шаралар мен өзекті мәселелер талқылады. Елімізде өткен жылдар кәсіпкерлік бойынша 22 мың құжат қарастырылып, 70%-ын Атамекен кәсіпкерлер палатасының араласуымен өзгеріс енгізілді. Ал 2013-2017 жылдар аралығында ұлттық кәсіпкерлер палатасына 23 мыңнан астам шағым келіп түскен. Оның 40% шешіліп, кәсіпкерлердің 111 миллиард теңгеден астам сомасы қорғалған. Кәсіпкерлерді көбінесе мазалайтын сұрақтар жалпы осы өңірлерге оларға тән мәселелер, ол бірінші айтатын болсақ, жер учаскелерін алу, мысалы, инфрақұрылымға, коммуникацияларға жол табу, одан кейін қаржыландыру деген сияқты осындай мәселелер алаңдатады. Атамекен палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаев жиын барысында ұлттық кәсіпкерлер палатасының бизнесмендерді қаржыландыру және қолжетімділікті арттыру мәселесімен айналысып жатқанын атап өтті. Оның ішінде отандық өнімді қолдау басты назарда болмақ. Қазірде адамдар көбіне бизнесті қаржыландыру бойынша қолжетімділіктің артуын сұрайды. Бүгінде елбасы да кәсіпкерлікті кеңейтуді тапсырған. Біз Атамекен кәсіпкерлер палатасының атынан орталық банкке бизнесті дамытуға қажетті қаржы бөлуді ұсындық. Атамекен кәсіпкерлер палатасы 7 жобаны қолға алған. Соның ішінде жер телімдерін және инженерлік коммуникациялық желілерге қосылу ақпараттарының онлайн жүйесі аймағымызда тиімді жүзеге асуда. Аймақ басшысының айтуынша, облыс әкімдігінің жанындағы кеңес беру органы бизнесмендер мәселесін үнемі қарастырады. Сонымен қатар биыл кәсіпкерлікті қолдау жұмыстарын кеңейту жоспарлануда. Атап айтқанда 6 миллиард теңге несиеге және мыңнан артық жаңа жобаларға жұмсалмақ. В результате на сегодняшний день по принципу одного окна через СОП. Жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде бір терезе принципі бойынша 650 техникалық қызмет жасалды. Онда бос тұрған жер учаскесінің электронды картасы және жаңа жобаның өндірістік ғимараты көрсетіледі. Бұл жоба бойынша 500 нысанды табуға болады. Кәсіпкерлер жиында жер телімдері, қисынсыз тексерістер мен айыппұлдар бойынша көптеген сұрақтар талқыланды. Қазақстан кәсіпкерлер қауымдастығының президенті Ермек Әбілдиннің пікірінше, кейін кезде заңсыз ішімдік сатуды сылтауратып, полицейлер шағын дүкендерді тексеру жиілеткен. Оған қоса валюта айырбастау бөлімдері жаңа заң бойынша салық тексеру бойынша қосымша төлем төлейді. Сондықтан заңды түрде салығын төлеп отырған кәсіпкерлерді орынсыз тексерудің қажеті жоқ. Ұлттық банк бар, құзыретті орган тексеретін жаңағы айырбастау пунктларды. Солардан бірнеше жаңағы форма контроля дейді тексеру мәселесін қысқарту мәселесі бойынша. Өйткені ең басты мақсат әрбір кәсіпкердің ол салық төлеу. Салық төлесе оны тексеріп керегіне. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылары аталмыш тексерісті азайту мәселесін алдағы уақытта шешетінін атап өтті. Сонымен қатар барлық кәсіпкерлердің ұсыныстарын заң органдарының құқық қорғау шараларын қарастырған келесі отырыстарында талқылайтынын ескертті. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда кәсіби түрде IT технологиямен айналысатын мамандар жеткілікті. Финтех Уппей компаниясы осынау мамандардың басын қосып, IT бизнеске қызығатын кәсіпкерлермен бейне сұхбат жүргізді. Сұхбат барысында кәсіпкерлер өз тәжірибелерімен бөлісті. Уппей компаниясы мобильді операторлармен және банктермен жұмыс атқарады. Облыста алғаш рет аталмыш компанияның ұйымдастыруымен IT технология саласында стартап Grand Karaganda жаңа жобасы қолданыла бастады. Онда компания өкілі осы саламен табысты айналысып жүрген кәсіпкерлермен сұхбат жүргізді. Сондай-ақ танымдық бағдарлама YouTube арнасында көрсетілмек. Қарағандыда алғашқы рет стартап Grand атты іс-шара өткізіліп жатыр.
ол ВП финтех компаниясының қолдауымен жинде индустрия негізі Google компаниясы. Әр сайын біз осындай стартап грант атты мерекені ұйымдастырамыз жинде қызықты тақырыптарды талқылаймыз. Қарағандыда IT саласында бәсекеге қабілетті 50-ге тарта маман бар. Алғашқы кездесуге Hoster.kz компаниясын құрушы Денис Сухачев пен Виктория Бандельман келді. Олар жаңа технологиялық компанияны қалай құрып жүргізіп дамытқандарын және өзекті мәселелерінде баяндап берді. Оль, мы очень много времени, наверное, у нас один из хаков, ладно, пусть назовем это хак, это терпение. Это супер хак. Это да. Мы очень долго работали, набирали какую-то клиентскую базу. Понятно, что есть отток, есть приток клиентов, но мы, например, не парились от того, что мы зарабатываем не какие-то огромные деньги. То есть вот мы получали какую-то свою копеечку, мы были и довольны. Конференция ашық, еркін түрде ұйымдастырылды. Шараға қатысқан жас кәсіпкерлер мен жаңа жоба ұсынушылар әрқайсысы ойындағы сұрақтарын қойып, мәселелерді бірлесе талқылады. Ұйымдастырушылардың пікірінше, кәсіпкерлермен тегін кездесу өткізу барысында жастарды оқытып үйрету, тың ізденістерге жол ашу және қарағандылық кәсіпкерлердің өңірде қалай бизнес жүргізіп жатқандарын көрсету мақсаты көзделген. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында кәсіподақ ұйымдарының күні аталып өтілді. Айтулы күнге орай салтанатты шара ұйымдастырылып, түрлі саладағы кәсіподақ қозғалысының ардагерлері мен белсенділері арнайы марапатқа ие болды. Сондай-ақ аймақтық кәсіподақ құрылымдары кішкентай қарағандылықтардың игілігі үшін Ленин көшесіндегі саябақта ойын алаңын орнатып берді. Ленин кинотеатры жанынан Еңбек адамы аллеясы мен балалар ойын алаңы ашылды. Аталмыш алаң аумақтық кәсіподақтар бірлестігінің қала тұрғындарына жасаған сыйы. Жалпы Қазақстандағы кәсіподақ қозғалысының тарихы сонау 20-шы ғасырдың басынан бастау алады. Ең алғашқы кәсіподақ ұйымы 1905 жылы Қарағандыдағы Спасск зауытында 6 адамнан құрылған екен. Содан бері түрлі саладағы жұмысшылардың құқықтары мен мүдделерін қорғау мақсатында жұмыс жасап келеді. Бүгінде Қарағанды облысы кәсіподақтарының аймақтық бірлестігінде 180 мың мүше бар. 113 жыл бұрын Қарағандыда ең алғаш кәсіподақ ұйымы пайда болды. Ал бүгінде кәсіподақ мүшелерінің беделі мәртебесі артып келеді. Әр мекемедегі береке, бірлік, елдің татулығы осының барлығына кәсіподақ мүшелері жауап береді. Бүгінде елімізде әрбір саланың өз кәсіподақ бірлестігі бар. Бұл әр жұмысшыны құқығы қорғалып отыр дегенді білдіреді. Аталмыш ұйымдардың еңбек адамдарының құқықтарын қорғауда атқарып жатқан қызметі де зор. Бізге әр қашанда кәсіподақ комитеті бізге керек, өйткені халқымыздың, қызметкерлеріміздің құқығын қорғау үшін, сондықтан төр мерекелеріңіз құтты болсын деген келеді. Кәсіби мерекелер күні кәсіподақ өкілдері құрмет грамоталары мен алғыс хаттармен марапатталды. Ал шара соңы концерттік бағдарламаға ұласып, кәсіподақ ұйымы құрылғанына 113 жылдық құрметіне аспанға 113 көгершін ұшырылды. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Әл-Машани мешітінде көңілді жас 2018 діни сауат ашу курсы өз мәресіне жетті. Арнайы дәріс жеткіншектерді отан сүйгіштік пен имандылыққа тәрбиелеу мақсатында ұйымдастырылған. Мұнда мектеп оқушыларына жазғы демалыс уақытында дәстүрлі ислам дінінің негіздері түсіндіріледі. Шара соңында қатысушыларға сертификаттар табыс етілді. Сондай сертификат құрамға түскені үшін бақыт тайыр. Білім беру курсы қаламызда алғаш рет ұйымдастырылып отырған жоқ, осыған дейінде болған, деді мешіт қызметкерлері. Дегенмен биыл қатысуға тілек білдіргендердің қатары көбейіп, сауат ашу курсы танымалдыққа ие болған. Бағдарламаға сай мұнда балалар тек білім алумен ғана шектеліп қоймай, сонымен қатар көңілді сауықтыру шараларына да қатысқан. Мен осы көңілді жаз бағдарламасын Құран оқу сабағының мен Құранға түскен. Мен үш пара білемін. Мен осы уақытта Құранға түсіп үлгердім. Қазір сүрелер оқимын. Осы бас имамға рахмет айтамын. Мен осы білім алғаннан кейін сабырлы бола бастадым.
Сауат ашу курсы Қарағанды облысының бас имамының ұсынысымен қасиетті Рамазан айында басталған. Курс аясында мектеп жасындағы ұл-қыздар бірнеше топқа бөлініп, иман дін турасында дәріс тыңдады. Сауат ашу сабақтары дүйсенбіде жұмаға дейін күніне 2 мезгіл өткізілді. Білім беру жобасына 78 ұл және 45 қыз ниет білдірген. Ол балаларымыз 3 топқа бөлініп білім алды. Бірінші топтағылар өткен жылы сол Құранның әліппесін игерген балалар, биыл Құдайға шүкір Құранға түсті ол балаларымыз. Ал былтыр сол көңілді жазға қатысқан балалар биыл мұғалім сәнеге түсті, ол екінші топ. Ал биыл жаңадан келген топтар үшінші топ бізде осы жай қатысты. Ең жай қатысқан кезде, әрине жай деп айтылмайды, мүмкін ол да дұрыс емес шығар. Ұстаздардың ұлағат сөздерін тыңдады, ата-ананы құрметтеу, баланың бойындағы табылуы тиіс болған қасиеттер қалай болу керек. Бала қоршаған ортада, досының алдында қандай адал болу керек, үлкенді қалай сыйлау керек деген сондай бір ұлағатты сөздерді айтқыздырып, балаларға сондай бір сөздерді жаттаттырдық. Сондай-ақ игі шараға қалалық кәсіпкерлер қолдау білдіріп, демеушілік жасаған олар балаларға ойыншықтар және сусындар мен тәттілер ұсынған. Шара барысында демеушілерге алғыс хаттар табыс етілсе, білім алған жас өспірімдер сертификаттармен марапатталды. Ажышқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Маусым айын 3-ші жексенбісінде еліміз бойынша халаттылардың кәсіби мерекесі аталып өтіледі. Ағымдағы жылы бұл атаулы күн 17-ші маусымға келіп отыр. Мереке аясында үздік медицина қызметкерлері аймақ басшысының сыйлығына ие болады. Бүгінгі сюжетіміз Қарағанды облыстық клиникалық ауруханасының хирургы Соболевский Александр Юрьевич туралы болмақ. Кейіпкеріміздің бұл мамандықта қызмет жасап жүргеніне 10 жылдан аса уақыт болған екен. Так, у меня его подали на Алексейдің жұмысы таң сәріден барлық науқасты дізім бойынша тексеріп, жетекші маман ретінде әрбір дәрігерге тапсырма беруден басталады. Алексей Юрьевич 2012 жылы Қарағанды мемлекеттік медицина университетін тәмәндап, қызметтік мансабын нөмір 4-ші емханадан бастаған екен. Қазіргі таңда Алексей облыстық клиникалық аурухананың күндізгі стационар жетекшісі. Сонымен қатар ол аталған орталықтың білікті хирург және жетекші проктологы. Әріптестер мен пациенттері дәрігер Соболевскийдің кәсіби қасиеттері мен қарапайымдылығын жоғары бағалайды. Атап өту керек, Алексей жоғары санатты ақ халаттылардың қатарында. Мен бұл мамандықты Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде оқып жүргенде таңдадым. Бұл қызмет өте жауапты, әрі қиын. Себебі бұл жерде әртүрлі ота жасайсың, адам өмірін сақтап қалу үшін араша түсесің. Жалпы бұл мамандықты таңдағаныма өкінбеймін. Керісінше барынша науқастарға көмектесіп, оларға дертінен айығуға қолшымды беруге дайын тұрамын. Сондай-ақ артымыздан өсіп келе жатқан жас мамандарға білгенімді үйретіп, олардың мықты маман болуына көмек қолымды созуға дайынмын. Аталған орталықтың барлық емделушілері Алексейді өте жақсы, мейірімді, білімді, білікті дәрігер деп сипаттап берді. Ольга Владимировна да осы орталықта ем-дом алып жүргендердің бірі. Қария өзін емдеп жүрген дәрігер Алексей Юрьевичқа алғысын айтты. Маған осы орталықта ота жасаған болатын, қазір ем алып жүрмін, бәрі сәтті өтіп жатыр, дәрігерлерге алғысым шексіз. Ерекше рахметімді Алексей Мырзаға айтқым келеді, ол кісі өте білікті әрі білімді маман. Сонымен қатар ол мейірімді жан, Алексей Юрьевичқа үлкен рахмет. Ал Алексейдің әріптестері ол жайлы жетекші маман, білікті дәрігер, мықты хирург деп сипаттама берді. Сондай-ақ қатарластары онымен бірге жұмыс істеп жүргендерін мақтан тұтады.
Алексей Юрьевич, біздің меңгерушіміз өте ақылды адам, науқастардың бүкіліне жақсы қарайды. Жұмыста өте қарапайым, өзін бастыққа бастық деп реттемейді, беделді өте жақсы адам. Бірегей білім, біліктілік, шебер қолдар, мықты маман, шығармашыл жан. Бұның бәрі біздің кейіпкерімізге берілген сипаттамалардың тізімі. Алексей Соболевский келер ұрпаққа үлгі болатын маман десе де болады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Еліміздің қарулы күштері әскери дайындық жағдайына келтірілді. Маусым айының 4 мен 8 аралығында әскери бөлімдерде отан қорғаушылардың жауынгерлік дайындығы бойынша тактикалық жаттығулар өткізілді. Басты мақсат командалық және басқару органдарын үйлесімді жұмыс жасау қабілеттерін шыңдау. 31-де 775 мотатқыштар әскери бөлімінде жауынгерлік дабыл қағылды. Қазақстандық қарулы күштер кезекті жазғы оқу кезеңінде тұрақты сабақтарын өткізді. Жауынгерлік дайындық шарасы қарапайымнан күрделіге принципі бойынша жүзеге асырылды. Әскери қызметкерлер алдында жауынгерлік дайындық деңгейін арттыру міндеті тұр. Соңғы кезеңде әртүрлі тактикалық жаттығулар өткізіледі. Барлық іс-шаралар барынша ұрыс жағдайына жақын өтті. Бүгін, яғни 31-775 әскери бөлімінде дабыл өтуде. Яғни әрбір әскери қызметшілердің жауынгерлік міндетін практикалық түрде орындау. Қазіргі таңда әскери қызметшілер техниканы қысқа мерзімдік сақтаудан шешуде. Одан кейінгі біздің тапсырмамыз батальон командирінің нұсқауы бойынша жауынгерлік оқу жаттығулары бойынша өтуде. Іс-шаралар шеңберінде жеке құрам өз функционалды міндеттерін ұйымдастырып, кенеттен көтерілген дабыл бойынша бақылау жүргізеді. Оқу жаттығудың басты міндеті әскери басқару органдарының бірлесе жұмыс жасау шеңберін арттыру, сондай-ақ көтерілген дабыл қағылуына байланысты жеке құрамның тәжірибелік дағдыларын жетілдіру. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Биыл мемлекеттік қызметкерлер арасындағы дәстүрлі спартакиада 20-шы мәрте өз жалауын көтерді. Дәстүрлі спорт додасында аймақтық іріктеуден өткен команда облыстық кезеңге жолдамалады. Спартакиадаға Қарағанды мен Теміртау қалалары және Қарқаралы мен Бұқар Жырау аудандарынан жиналған 160-ға жуық үміткер қатысты. Әкімдік аппараты қызметкерлерінің спорттық жарысы жайында келесі сюжетте. Қарағанды облысы әкімдіктерінің қызметкерлері демалыс күндері қағаз қаламен костюм шалбарды доппен спорттық киімге алмастырды. Дәстүрге айналған спартакиаданың басты мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау, мемлекеттік қызметкерлердің оң беделін қалыптастыру және облыстық көлемде өтетін додаға құрама команда жасақтау болып табылады. Бір сәт жұмыстан босап спортпен шұғылдануды дәстүрге айналдырған мемлекеттік қызметкерлер спорттық алаңда да шебер екендерін байқатты. Өзім жеке басым осы футболға да, волейболға да қатысайын деп отырмын. 4 команда келіп отыр екен. Сол бір командасы біз болып келдік. Командамызда бір 15 адамдай бар. Сол настроим жақсы. Ал Дәурен Есімханов Теміртау қаласы әкімінің орынбасары міндетін атқарушы болып жұмыс жасайды. Дәстүрлі спорт мерекесіне 6-шы рет қатысып отырғандығын айтады. Мемлекеттік қызметкері бұрында дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы қызметінде атқарған көрінеді. Сол себептен де спортқа өте жақын. Биылғы жарыста кір көтеру мен қол күресі спорт түріне қатысуда. Спартакиадаға қатысу міндет деп ойлаймын. Енді осы мен жанағаны өздері көрді, бірінші орын алған сияқтымын кір тасын көтеруіне. 30 рет көтердік. Енді бұрын самбо күреспен айналысқанда кір тасын көтеретінбіз, штанга көтеретінбіз. Сондықтан осыған қатысу керек деп ойладым өзім. Мемлекеттік қызметкерлер спорттың 8 түрі бойынша жарысты. Спартакиада бағдарламасына волейбол, шағын футбол, кір көтеру, қол күресі және шахмат та бар. Бұдан бөлек жүзу, жеңіл атлетика, үстел теннисі бойынша да бақтарын сынады. Барлығы қатаң ережеге сай, әділ күрес және әділ төреші болды. Аталған өңірлердің әкімдіктерінің аппараттарының жұмыскерлері және оның құрылымдық бөлімшелерінің қызметкерлер болып табылады. Бұл жарыс 8 спорт түрінен өткізіліп отыр. Бұл іріктеу кезеңі орталық топ осы айдың 23 жұлдызында облыстық кезең өтетін болады. Бүгінгі жарыста 151 орындарға ие болған қызметкерлер облыстық жарысқа өтетін болады.
Спорт жарысының нәтижесі бойынша волейбол мен жүзуден Қарағанды қаласы бірінші орынға ие болды. Стил теннис мен гыртасын көтеру бойынша Теміртау қаласы алға шықты. Шағын футбол мен женіл атлетика бойынша Қарқаралы ауданы үздіктеп танылса, армстрейлинг пен шахматтан Бұқар Жырау ауданы жоғары баға көрсетті. Енді үздіктеп танылған құрама командалар 23-ші маусымда өтетін облыстық кезеңге жолдама алды. Барлық қатысушылар дене шынықтыру және спорт бөлімінің медальдары мен грамоталармен марапатталды. Жырқы Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Маусым айының 12-сі мен 13-ші күндері аралығында Қарағанды қаласы мен Ақтас елді мекенде су құбыры желілерін жоспарлы залалсыздандыру жүргізіледі. Соның нәтижесінде хлордың жоғарғы мөлшерімен ауысу берілетін болады. Мұндай суды ішуге және тағам дайындау мақсатында пайдалануға тыйым салынғандықтан тұрғындарға 2 тәуліктік су қорын жинап алуға кеңес береміз. Ал Ақтас кентінің халқына 4 күнге жетерлік су қоры қажет болады. Жауапты мекеме әкімшілігі уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін тұрғындардан алдын ала кешірім сұрайды. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.